Нұрсұлтан премьер-министр Асқар Мамин қаланың тұңғыш президенті елбасының қызметіне Нұрсұлтан деп аталуы айтулы тарихи оқиға дейді. Қазіргі таңда біздің көз алдымызда тәуелсіз Қазақстанның тарихи жылнамасының жаңа беттері жазылуда. Сондықтан мемлекетіміздің және оның жаңа елордасының негізін қалаушы ұлы даланың төрінде дамыған мемлекет құрған елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың ұлы тұлғасын осылай тарихи түрде дәріптеу бұл біздің келешек өскелең алдындағы парызымыз деді ол. Маминнің айтуынша Нұрсұлтан қаласы елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың жаңа экономикалық моделінің негізгі қозғаушы күшіне айналды. Ғасырлар бойы ата бабамыздың аңсаған тәуелсіздігінің тұғыры. Сол тұғырды нығайту үшін, беріктеу үшін елбасымыздың жасаған үлкен жобасы осы елордамыз. Елбасымыздың қажымас қайратының, риясыз еңбегінің арқасында барлық дамыған мемлекеттердің басшыларының бас қосқан саяси орталығына айналды. Астана қаласының Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың, яғни тұңғыш президентіміздің атымен аталуы тек қана біз үшін емес, келешек ұрпақтарымыз үшін де үлкен мақтаныш болуы қажет. Елбасының төл туындысы басқаланың Нұрсұлтан деп аталуын қазақстандықтар қолдап отыр. Елдің түкпір-түкпірінен азаматтар елбасының елге сіңірген еңбегі бұл құрметке әбден лайық екенін айталды. 30 жылда уақыттың шеңберіне сыймайтын істерді атқарған тұңғыш президенттің есімін беру заңды құбылыс дейді. Сол кісінің еңбегін бағалағандық деп есептеймін. Жер-жерден, түкпір-түкпірден, тіптен бірнеше елден белгілі тұлғалар жылы лебіздерін білдіріп жатыр. Мен ойлайым, сол жылы лебіздер Нұрсұлтан Назарбаевқа лайық. Менің ерекше бағалайтынымын қазақ халқын, Қазақстанның даңқын дүние жүзіне асқақтатып танытты десек артық айтқандық болмайды. Қазақ елінің астанасы кімнің атымен байланысты дегенде, қазақ елінің мемлекеттілігінің негізін қалаған ұлт көшбасшысы елбасы Нұрсұлтан Әбішұлының атымен байланысты екенін біз сонда бір мақтанышпен айтатын боламыз. Себебі біз қазіргі таңда қазақ елінің дамуына, қазақ елінің өркендеуіне осындай Нұрсұлтандай қалаға қарап өзіндік бойымызды түзейтін боламыз. Кейбір кезде бір үйді сала алмай жатқан азаматтар болды. Бұл кісі бір үлкен ақордамыз Астананы тұрғызды. Соның өзінің бас архитекторы болды. Патшасының мерейін өсірген халықпыз. Біз текті халықтың ұрпағымыз. Сол себептен елбасымызға қандай мерейлі нәрселер жасықта артық емес деп ойлаймын. Астана қаласын Нұрсұлтан Әбішұлының атын беруге лайық деп ойлаймын. Астананы Нұрсұлтан болып өзгертуін мен қолдаймын. Өйткені Астана және Нұрсұлтан бұл екеуі егіз ұғым. Мынандай бір нәрсені айта кету керек. Елбасының жеке басшылығымен салынған геосаяси жоба бұл Астана. Сондықтан да әлем таныған, жұрт таныған әсем керемет қаламызды Нұрсұлтан болып өзгертуі. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың жарлығымен Бақытжан Әбдірұлы Сағынтаев Қазақстан Республикасының мемлекеттік хатшысы қызметінен босатылып, президент әкімшілігінің басшысы қызметіне тағайындалды. Сондай-ақ президент жарлығымен Марат Мұхамбетқазыұлы Тәжин президент әкімшілігі басшысының бірінші орынбасары қызметінен босатылып, Қазақстан Республикасының мемлекеттік хатшысы қызметіне тағайындалды. Ал осыған дейін Қазақстанның Финляндия мен Эстониядағы елшісі болған Мұрат Әбуғалиұлы Нұртілеуов президент көмекшісі қызметін атқарады. Сондай-ақ мемлекет басшысының жарлығымен Әсет Өрентайұлы Исекешев басқа жұмысқа ауысуына байланысты Қазақстан Республикасы президент әкімшілігінің басшысы қызметінен босатылды. Сәрсенбі күні мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев премьер-министр Асқар Маминді қабылдады. Үкімет басшысы соңғы екі айдағы елдегі әлеуметтік-экономикалық көрсеткіштерді баяндап берді. Президент премьерге елбасының реформаларын жүзеге асыруға министрлер кабинеті бар күш-жігерін салып, қазынаның қаржысын үнемді пайдалануды тапсырды. Осы апта мемлекет басшысының төрағалығымен ақордада президент әкімшілігінің жиыны да өтті. Келелі кеңесте Қазақстанның сыртқы және ішкі саясаты, елдің әлеуметтік-экономикалық дамуы мен қауіпсіздік мәселесі және құқық қорғау органдарының жұмысы талқыланды. Тоқаев қабылданған мемлекеттік бағдарламалардың орындалу барысын президент әкімшілігі қатаң бақылауда ұстау қажеттігін айтты. Қазақстанның қаржы секторы қор нарығы тұрақты болуы тиіс. Президент Қасым Жомарт Тоқаев ұлттық банк төрағасы Ерболат Досаевқа осындай тапсырма жүктеді.
Мемлекет башысына елдегі қаржы ахуал жайында ақпарат берілді. Сондай-ақ ұлттық банк төрағасы мемлекет башысына алда атқаратын жұмысы жөнінде баяндады. Сондай-ақ президент еліміздің қорғаныс министрі Нұрлан Ермекбаевты да қабылдады. Кездесуде қазақтың әскери әлеуеті мен болашақ жоспары сөз болды. Президент қорғаныс министріне бірқатар тапсырма берді. Қазақтың ішкі істер саласында үлкен реформа күтіп тұр. Президенттің қабылдауында болған ведомство басшысы Ерлан Тұрғынбаев салада атқарылып жатқан жұмыстарды баяндады. Алда өтетін аттестацияның жеке құрам үшін маңызын атап өтті. Кездесуде Қасым-Жомарт Тоқаев ішкі істер министріне де бірқатар тапсырмалар берді. Түркістанға табан тіреген мемлекет басшысы ең әуелі Қожа Ахмет Яссауи кесенесіне барып, тарихи орын тынысымен танысты. Одан кейін Әзірет Сұлтан Қорық музейінің археологиялық және архитектуралық ескерткіштерін тамашалады. Сонымен қатар кесене маңын туристік аймаққа айналдыру бағытында атқарылып жатқан жұмыстарға қанықты. Айтып өтейік, кесене маңында келешекте туристер үшін тартымдылығы жоғары 9 нысан салынады. 10 жылы пайдалануға беріледі. Вот так музыканты играли, так, торговый центр был, надо центр, мне надо этот уже, или это можно работать. Сапар барысында президент жақында ғана пайдалануға берілген жастар орталығына да ат басын бұрды. Онда мемлекет басшысы өңірдің белсенді жастарымен кездесіп, олар үшін жасалған жағдайды білді. Бұл орталықта жастарға қызмет көрсету бөлімі, еріктілер клубы, жастарбаз, тілдер мектебі жұмыс істейді. Сонымен қатар Түркістан хаб коворкинг орталығы да бар осында. Осындай мүмкіндіктерге ие орталық бір уақытта 400-ге жуық жасқа қызмет көрсете алады. Біздің елімізде бәсекеге қабілетті әрі талантты жастар өте көп. Сондықтан осындай креативті жастарға, ойлары ұшқыр жастарға кеңінен жол ашып жағдай жасауымыз керек. Олар жастық шақтың күш қайратын егемен елімізді өркендетуге жұмсайды деп сенеміз. Бүгінде тарихи шаһар алып құрылыс алаңына айналған. Қазір облыс орталығында жаңа қала бой түптеп жатыр. Алғашқы ғимараттар осы жылы пайдалануға беріле бастайды. Атап айтқанда, биыл Түркістанда облыстық әкімдік пен басқармалар ғимаратының және медиа орталықтың құрылысы аяқталады. Ол нысандар жайында президентке облыс әкімі Өмірзақ Шөкеев баяндады. Сонымен қатар осы жылы облыс орталығында мемлекеттік нұрлы жер бағдарламасы бойынша жалпы аумағы 96200 шаршы метрді құрайтын 1560 пәтерлік 26 көп қабатты тұрғын үй пайдалануға беріледі. Үш бағытта жұмыс жүргізіліп жатыр. Біріншісі мынау қаланың оңтүстік батыс жағында, мынау Шымкентке баратын күре жолдың бойында үлкен іскерлік орталық салынып жатыр. Жаңа қала деп айтуға болады. Екіншісі мынау Қожа Ахмет Яссауи кесенесінің төңірегіндегі аймақ. Бұны мәдени, жаңағы рухани орталық деп айтамыз. Үшіншісі бұл қала жаңағы ескі қаланың деңгейін болмыстық орталыққа жеткізу. Ал Қожа Ахмет Яссауи университетінің мәдениет сарайында өткен алқалы жиында мемлекет басшысы алдымен халықты ұлыстың ұлы күнімен құттықтады. Одан кейін алдағы уақытта атқарылатын жұмыстарды баяндады. Президент сөзінше бұдан былай елімізде заң үстемдігі салтанат құрып, азаматтардың арыз шағымына көп көңіл бөлінеді. Әділ әрі тиімді мемлекет қызмет құру ісіне басымдық беріледі. Сондықтан басшылар халықпен тығыз қарым-қатынаста жұмыс істеу қажет. Жылына бір рет ұйымдастырылған есеп беру кездесулері бұл көз бояушылық. Ашық айту керек. Халықпен күн сайын бірге болып, қоян қолтық жұмыс істеу керек. Осы мәселеге байланысты бұл салада көп жұмыс істелді. Оны әрі қарай жандандыра түсу қажет. Жемқорлықпен күрес күшейе түседі. Келешекте мемлекет қаражатын үнемдеу мәселесіне де басымдық беріледі. Әсіресе жергілікті билік тарапынан қаржыны оңды-солды шашуға шектеу қойылады. Мемлекеттің әрбір тиыны азаматтардың жайлы өмір сүруі мен мемлекет дамуы үшін жұмсалатын болады. Мен үкіметке, әкімдерге осындай тапсырма жүктеймін. Ысырапшылдыққа мемлекет деңгейінде тосқауыл қоюымыз қажет. Қазақстанның экономикалық және әлеуметтік дамуының маңызды факторлары дені сау ұлт, денсаулық сақтау саласын дамыту және саламатты өмір салтын қалыптастыру. Мемлекеттік шығыстардың басты міндеті қарапайым адамдардың мәселелерін шешу. Тұрғындарымызға таза ауыз су, баспана, жұмыс орындары, жайлы өмір үшін инфрақұрылым қажет.
Жастар жылы аясында да ел ертеңі болар буынға қолдау көп болады. Себебі біздің ел келешекте кемеңгер көшбасшы Нұрсұлтан Әбішұлы салған сара жолмен өз дамуын жалғастырады. Менің президент ретіндегі негізгі ұстанымым әрі көз қарасым ең алдымен сабақтастық, яғни елбасы саясатын жалғастыру. Сабақтастық жоқ жерде тұрақтылық болмайды. Тек дағдарыс, тіпті жанжал, қақтығыс қана болады. Бұл бүкіл әлемнің дәлелденген тарихи тәжірибесі. Екінші ұстанымым бұл әділеттілік. Әділеттілік жоқ, қоғам ешқашан дамымайды. Тек қана қиыншылық, тауқымет құлдыра болады. Үшінші ұстанымым үлгерілеу. Қазақстан бәсекелестікке толы әлемде тек қана алға жылжуды көздейді. Жиында өңірдің зиялы қауым өкілдері де сөз алды. Олар өзінің алғашқы сапарын тарихи шаһардан бастаған мемлекет басшысына ақжарма тілектерін жеткізді. Нұраға тыңнан салған нұрлы жолды елсізді жалғайды деп сеніп отыр. Қасқайып қасымаға жол бастаңыз, соңыңыздан қалың ел еріп отыр. Ел үшін екі тізгін бір шылбырды елбасым сізге сеніп беріп отыр.